Шалғай ауылдардағы қолжетімді медицинаның сапасын арттыру мақсатында Кентау қаласында медициналық тексеріс жүргізілді. Профилактикалық шара барысында шаһарға қарасты елді мекен тұрғындары қалалық емхана мамандарының қызметіне жүгініп, қажетті ем-дом қабылдауына мүмкіндік алды. Кентау қалалық емханасының бекітілген кестесіне сәйкес, мұндай профилактикалық шара өңірде әр 90 сайын өткізіліп келеді. Мақсат алыстағы ауыл тұрғындарына қолжетімді медицинаның сапасын арттыру болып отыр. Осыған дейін Қарнақ, Хантағы және Байылдыр елді мекендерінде медициналық кеңес берген емхана мамандары әр ауылдан 300-ге жуық тұрғынды қабылдаған. Бүгінде Ащысай ауыл тұрғындарына қолжетімді бола түскен кезекті ашық есік күнінде азаматтар скринингтен өтіп, мамандандырылған дәрігерге қаралуына мүмкіндік алуда. Жалпы Кентау қалалық емханасының басшысы Ғани Бақтиярұлының тікелей тапсырмасымен және Кентау қалалық емханасы басшысының сапа жөніндегі орынбасары Сәкен Кеңесбекұлының ұйымдастыруымен осы қалаға емханаға қарасты 4 ауылдық округтарда ашық есік күндерінің өткізіп тікелей кестелері бекітілген болатын. Осы кестеге сәйкес біз бүгін Ащысай ауылдық округіне келіп отырмыз. Мұндағы мақсатымыз шалғай жатқан ауылдардағы қолжетімді медицинаның сапасын арттыру болып табылады. Жалпы біз бұдан алдын Қарнақ, Хантағы, Байылдыр елді мекендерінің тұрғындарын толық тексеруден өткіздік. Ол жерде ешқандай талондық жүйе болмайды. Кезекпен кіріп, науқастар өз дәрігерлеріне көріне алады. Бұл жерде бізге қазір хирург, кардиолог, мамолог, лор, гинеколог мамандар келіп отыр, және жүрек ЭКГ-сы түсіріліп отыр, және флюоро машинасы келіп отыр. Яғни ол машинаның мақсаты рентген, әр адам жылына бір рет рентгенге өкпесін түсіру мақсатында осы ауылдың тұрғындарын толық тексеруден өткізу болып табылады. Жұмыс кестесі толық бір күн науқастарды қабылдайтын болады. Және толық тексеруден өткізіп, қажетті болған жағдайда Кентауға жолдама береді. Жолдама арқылы басқа да мамандарға көрінуге болады. Жалпы Кентау қалалық емханасында мәмс жүйесі аясында сақтандырылған азаматтарға толық аппаратуралы диагностикалық лабораториялық зерттеулер жүргізілу қарастырылған. Егер де басқа да өңірлерге шығу қажет болса, басқа да өңірдегі емханаларға жолдама беру арқылы да науқастарды толық тексеруден өткізуге мүмкіндік бар. Өз кезегінде тұрғындар аталған медициналық тексерудің өтіп жатқанына оң бағасын беруде. Себебі Шалғай елді мекеннен қалалық емханаға барып қаралу біршама қиындық туғызады. Кейде мына аяғымызды басылмаймыз, үйде ауру адамымыз бар, қалаға бармаймыз. Мына өте қуанып мен жаңа енді келдім мінекей. ЭКГ-дан енді өттім, қазір врачқа кірем. Неңіз қай жеріңіз мазалайды? Мен өзім жүрегім кішкене мазалап жүрген, онан бауырым өтімді алдырған. Сол бауырымды көрсетсем бе деп едім. Давлением бар еді, оны көрсеттім. Кішкене жүрегімде ауыратын. Бәрін көрсеттім, жақсы балдар түсіндіріп, дәрілер жазып берді мені қолыма. Аяғым ауырып, сустаптарым, тізем ауырып жүреді, оны көрсеттім оған. Рентгенге направление беріп атыр. Дәрісін, уколдарын жазып беріп атыр. Өте жақсы, халық жақсы жиналып келіп атыр. Айта кетейік, аталмыш профилактикалық шара кезінде өздігінен жүріп тұра алмайтын жандарға да мүмкіндік қарастырылған. Қажет болған жағдайда дәрігер олардың үйіне өзі барып, тексеруден өткізеді. Нұрқанат Жарылқап, Рауан Амангелді, Айғақ қоғамдық телеарнасы.